1929 жылы астроном Эдвин Хаббл жұлдыздардың бір-бірінен алыстап жатқанын анықтады. Бұл ғаламның кеңеюі теориясын қалыптастырды. Егер ғалам үздіксіз кеңею үстінде болса, демек әуел баста ол бір нүктеде тоғысқан деген тұжырым пайда болды. Мұны үлкен жарылыс теориясы деп атайды. Яғни әуел баста жалғыз нүкте ғана болған, қуатты жарылыс нәтижесінде ғалам пайда болған. Аспанды құдіретімізбен жасадық және біз оны кеңейтеміз. Аспан мен жер бір тұтас болып, біз оларды ажыратқанымызды және әрбір тірі нәрсені судан жаратқанымызды кәпірлер қалайша көрмейді, олар қалайша иман келтірмейді. Бұл екі аят ғаламның кеңеюі мен үлкен жарылыс теориясын растайды. Туман секілді галактиканың суреттерін көргенсіздер ме? Мысалы, Андромеда галактикасы. Туман негізі шаңнан, газдардан, плазмалардан құралған. Жарылыстан соң түтін болатыны белгілі. Ғалымдар мұны туман деп атайды. Сосын көкке жөнелді. Ол бір түтін еді. Сонда оған әрі жерге, екеуіңде ерікті немесе еріксіз түрде келіңдер деді. Екеуі де бойысынған түрде келдік деді.